Электронды төлем жүйесі қаладағы 52 жеке және 24 мемлекеттік меншік мектеп асханасына енгізілген. Жаңа жылға дейін бұл жүйеге барлық білім ұясы қосылады. Жас қанат бастауыш мектебі электронды төлем жүйесін өткен жылы енгізген мектептің бірі. Қазір мұнда тегін тамақпен қамтылған оқушылар мектеп асханасымен қоғамдық көлікте қолданатын төлем картасы арқылы есептеседі. Ол үшін арнайы терминалда орнатылған. Картаны бір рет тұрған оқушы сол күні оны екінші рет қолдана алмайды. Тың тәсілдің бюджет қаржысын үнемді жұмсалуына пайдасы бар. Өйткені оқушылардың сабаққа келмеген не ауқаттанбаған күндері жүйеде анық көрініп тұрады. Өте жақсы нәрсе. Олар картасына, жаңағы телефонның картасына приложениесін қойып алған. Олар сол приложение бойынша қалай тамақтанып жатыр, не жеп жатыр, соның бәрін көріп тұрады. Егер де приложениесі болмаса, класс жетекшісінің өзі суретті түсіріп жібереді. Оны біздің күнделікпен де сіздер тексере аласыздар. Күнделікте де суреттеріміз тұр былтырғы. Биыл міне басталып жатыр енді. Дәл сол жүйеде кетеді бәрі де. Әр баланың бір реттік тамағына бюджеттен 484 теңге бөлінеді. Ал келер жылдан бастап қоғамдық көліктерде қатынау үшін қолданылатын төлем картасы оқушылар үшін әмбебап картаға айналмақ. Яғни тегін тамақпен қамтылмаған оқушылар да асханадан алған тағамы үшін карта арқылы есептесу мүмкіндігіне ие болады. Тіпті қолма-қол төлейтіндер үшін баға 10%-ға қымбат болады деп күтілуде. Ата-аналар перзентінің тамағына деп беретін ақшаны картаға аударса болады. Әрі күніне белгіленген сомаға лимит қою мүмкіндігі де жасалады. Осы арқылы балалар арасында ақша сұрау немесе ұрлау фактілерінің де алдын алуға болады екен. Иә, биылғы таңда қазір бұл карталармен тек қана тегін тамақты тіркеу шарасы жүріп жатыр. Келесі жылдан бастап, Құдай қаласа, январьдан уже барлық балдар қолында картасы банковский карта ретінде келіп уже төлеп буфетный продукция, жаңағы суы бар, пирожки, несін бәрін ала алатын болады. Оны толтырудың жүйесі бүкіл мүмкіншілігі бар нәрсе, Каспи кезет болсын, Киви терминал болсын, басқа да болмаса біздің төлем приложениесінде ақшаны толтырып сонымен жүре береді. Ол ата-аналарға ешқандай комиссия, ешқандай неміз, бәрі тегін болады. Айта кетсек, мемлекет тарапынан тиісті санаттағы оқушылардың ыстық тамағына қаржы толығымен аударылған. Бірақ төлем картасы рәсімделмеген оқушылар тамақтан қағылады. Ал мектепте сапалы тамақтандыруды ұйымдастыру мақсатында министрдің бұйрығына сәйкес өзгеріс енгізілді. Оған сәйкес әрбір мектепте ата-аналар мен қамқоршылық кеңестерінің ұсынысы негізінде ас мәзірін әзірлеуге болады. Олар ас мәзірімен баланың тамақтанғаны туралы ақпаратты төлем қосымшасынан немесе күнделік кезет платформасынан бақылай алады. Азиза Амадияр, Владимир Соколов, Нарньюс.